Оңтүстік Кореядан келген дәрігерлер Алматыда тұрғындарды қабылдап, тегін медициналық кеңес берді. Атақты Инха университеті жанындағы аурухана мамандары түрлі ауру бойынша сырқаттарға ем-домды қалай алу керектігі туралы ұсыныстарын айтты. Тіпті алматылық бір азаматқа өз елдерінде тегін ота жасатуға жолдама берді. Білікті мамандарды шақыртқан Корея Vision Tower туристік фирмасы. Шетелден мамандар келет деп естіп, жолына қарақшытаған азаматтар ақыры олармен жүздесті. Корейліктердің тегін медициналық кеңесінің өзі зор көмек. Мәселе, мына кісі Талдықорғаннан келген. Маманға ауру тарихын баяндап берді. Дәрігердің айтқан диагнозы көңіліне үміт сыйлады. Біздің дәрігерлер диагнозы цирроз печени деп қойды. Енді маған профессорымен сөйлесіп, диагноз это результаты тарымды көрсетіп, бәрін қарағанда ол айтты цирроз емес деді. Гепатиттің бір түрі, басы, ну, ол бәрі емделетін жағдай деді. Кореялық дәрігерлерден азаматтар әсіресе қатерлі ісік, жүрек, бүйрек сияқты аурулар жайында кеңес алды. Мамандардың Инха университеті ауруханасынан келуде айтқан диагноздарының дәлме-дәл келетін сендіреді. Себебі әлемнің жетекші медициналық орталық саналатын бұл ауруханада білікті мамандар еңбек етеді. Оталардың түр-түрін жасап, талай адамның өмірлерін сақтап қалды. Ауруханамыз материалдық техникалық мүмкіндік жағынан Оңтүстік Кореяда алдыңғы қатарда. Сырқат жандарға кез келген медициналық көмек беруге әзірміз. Медициналық туризмді дамыту мақсатында көптеген жеңілдіктер де қарастырылған. Қазақстандықтардың сапалы ем алуына мүмкіндік берген Корея Vision туристік фирмасы туралы да айтып өтсек. Компания Оңтүстік Кореяның белді емдеу мекемелерімен байланыс орнатқан. Ай сайын ел отандасымызды сол елге барып ем қолдауына жолдама алып беруде. 40 медцентрлармен біз қарым-қатынастамыз. Өзімізге келген пациентті түгел қамтимыз. Авиабилетпен, визамен, жаңағы клиникаға жазылуында қамтамасыз етеміз. Компанияның кезекті ұйымдастырумен өткен шарасы да бірнеше азаматтың Кореяға жол тартуына септігін тигізді. Тіпті мамандар алматылық бір азаматқа өз елдерінде тегін ота жасайтын хабарлады. Енді дәрігерлер Астана қаласына да барып, тұрғындарға медициналық кеңес берді. Алматы қаласынан мүмкін топтасын жайдар қара жетсуармасы.